Өңір жаңалықтарына ойыссақ, Төлебе ауданында соңғы үлгідегі аурухана мен емхана пайдалануға берілді. Мұндай заманауи нысан республикада саусақ пен санарлық. Астана мен Алматы қалаларында бой көтерген жаңа үлгідегі медициналық мекеменің тағы біреуі енді Төлебе ауданындағы ленгерліктердің де игілігіне тапсырылды. Екі жылда етілген еңбектің нәтижесі осы. Аумағы 7 гектар алыпты алып жатқан нысанда аурухана мен емхана орналасқан. Жаңа үлгіде бой көтерген бұл нысан республика төңірегіндегі 4-ші болып саналады екен. Елімізде қазір өте үлкен жақсы жаңалықтар болып жатыр. Соның бір міні дәлелі осы бүгінгі ашылған ғимарат. Өздеріңізге білгенде бізде облысымызда жыл сайын үлкен осындай ғимараттар ашылып жатыр, үлкен мекемелер салынып жатыр. Егер нақты айтатын болсақ, бізде былтырдың өзінде 68 нысан денсаулық сақтау нысандары салынған. А жалпы айтатын болсақ, осы соңғы 4-5 жылдың ішінде бізде 300-ден астам денсаулық сақтау нысандары ашылған облысымызда. Айта кетуі керек, мұндағы ауруханада күрделі оталарды жасауға мүмкіндік бар. Сол ішінде жаңа үлгіде жабдықтармен жабдықталған. Қажетті құралдармен қамтуға 1 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалды. Бірінші рет бізге қойылып отыр. Жаңа технология. Құралдардың көбісі оңтүстік Кореядан, Германиядан, содан кейін Япониядан. Барлық оталар жасалды. Ауруханада 300-ден астам қызметкер халыққа медициналық көмек көрсетуге әзір. Олардың басым бөлігі қайта даярлаудан өткен. Ал нысан құрылысына 4 миллиардтан астам қаражат бөлінген. Біздің емханада жедел жәрдем бөлімі бар, және де стоматология бар, емхана бар. Соның ішінде 320 қызметкер жұмыс жасайды. Аурухана науқастарды қабылдауға әлдеқашан кірісіп кеткен. Айдын Базарова қант диабетіне шалдыққан. Алғашқы рет жаңа ауруханада ем алып жатыр. Жатқан жер таза, жарқырап әйнектері ашық тұрып күн түсіп, бәрі жағдай жақсы, пламан істелген ғой. Осы бәрі халық үшін істелген тірлік қой, рахмет. Өкіметке де рахмет, істеп жатқан істеушілерге де рахмет. Жаңадан пайдалануға берілген медициналық мекеме енді Ленгірдегі 35 мыңнан астам тұрғынға қалдықсыз қызмет ететін болады. Төлебе ауданынан Арайым Баниязова, Садыр Абдуманап, оңтүстік ақпарат.